Маңызды жаңалықтардан бастайық. Шахан елді мекенінде жойқын жарылыстан зардап шеккендердің кейбірі әлі үйсіз жүр. Жылыту қазандығы жарылған тұрғын үйге қайтқысы келмейтін 14 отбасының 13-і ғана баспаналы болыпты. Оның өзінде шахандықтар пәтерді әрең алғандарын айтады. Айдың күннің аманында жойқын жарылыстан үйсіз қалған Светлана Босырева бұл баспананы оңайшылықпен алмағанын айтады. Екі баланың анасы қайырымдылық қордың өкілдері екі бөлмелі пәтерімді аз бағалады деп отыр. Жергілікті жауаптылардан қайран болмаған соң демеушілердің ақшасын күтуге тура келді дейді. Ну весь дом практически легли спать. Баспаналары жермен жексен болған отбасылардан көрі біздің үйімізді тиынға бағалады. Үйткені біздің пәтеріміздің қабырғалары ғана сөгілген. Менің үйім үшін 3 миллион теңге ғана берді, ал ол ақшаға Шахтинск қаласынан дені түзу үй таба алмадым. Светлана Босырева сияқты бүгінде 14 отбасының 13-і баспаналы болған. Олардың 6 жан ұясы Шаханда тұрғысы келмеген соң пәтерді Шахтинск қаласынан алыпты. Ал бір түннің ішінде әке-шешесінен айырылған Полина Андроповаға үй әлі бұйырмапты. Біз тауып берген пәтердің құжаттары дұрыс болмады. Қазір Полина Андропова әжесімен бірге тұрады. Жақын арада пәтер сатып алынады. Жалпы қайырымдылық қоры зардап шеккендердің бәріне бірдей көмек көрсетті. Шенеуніктер жылыту қазандығы жарылған күні құрылған қайырымдылық қорының жұмысы күзде аяқталады деп отыр. Өйткені наурыздың бірінен бастап қорға қаражат түспеген. Атқамінерлер оған дейін ақша қалса, марқұмдардың жылын өткізуге жұмсалады дейді. Қазіргі кезде қорға түскен 177 миллион теңгенің тек 85 миллионы ғана қалыпты. Мирамгүл Салхамбаева, Жаслан Махулбеков, Марат Культинов, Бірінші Қарағанды телеарнасы.